Алтай арнасында елге қызмет хабары, армысыздар студияда. Мирас Құмарғалиев бүгінгі біздің бағдарламамыз. Ұлан ауданының әлеуметтік экономикалық дамуына арналмақ студия қонағы Ұлан ауданы әкімі аппаратының басшысы Болатбек Ауарбаев мырза. Қош келдіңіз студиямызға. Кеш жарық. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс істейміз. Егер де студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, 52-24-49 номеріне хабарласыңыздар, немесе 837-235-1034 нөмірі бойынша WhatsApp желісіне SMS хат жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Енді Болатбек Өмірбекұлы, жалпы ең алғаш сауал мына Ұлан ауданының әлеуметтік экономикалық дамуына тоқталып өтсеңіз қысқаша. Қайырлы кеш, Мирас Талғатұлы, қадірменді көрермендер. Жалпы Ұлан ауданының саясаты негізінен Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлының бастамаларын, тапсырмаларын жүзеге асыруға, сонымен қатар мемлекеттік және өңірлік бағдарламаларды жүзеге асыруға бағытталады. Осы ағымдағы жылдың жарты жылдығының қорытындысы бойынша Ұлан ауданының әлеуметтік экономикалық дамуының негізгі көрсеткіштері оң өсім көрсетуде. Атап айтқанда өнеркәсіп өндірісінің көлемі 24.2%-ға артып 16.8 миллиард теңгені құрады. Оның ішінде өңдеу өнеркәсіп өндірісінің көлемі 13.8 миллиард теңгеге жетті, өсім 25%-ды құрады. Ауыл шаруашылығының жалпы көлемі 23%-ға артып 25.5 миллиард теңгені құрады. Енді Ұлан ауданы өздеріңізге мәлім ауыл шаруашылығы ауданы болып табылады. Бұл цифрлардың нені білдіретін, нені көрсететін қазір кейінірек тоқтап айтып өтем. Сонымен қатар аудан экономикасына тартылған инвестициялар көлемі 12.1 миллиард теңгеге жетті. Ол өткен жылмен салыстырғанда 43%-ға артық. Құрылыс жұмыстарының көлемі 2 миллиард теңгені құрады. 3.8 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Өсу қарқыны 9.5%-ді құрады. Бөлшек сауда тауар айналымы 4.8 миллиард теңгені құрады. Өсу қарқыны 9.5%-ға жетті. Жұмыс істеп тұрған шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны 8.4%-ға өсіп 2311 бірлікке жетті. Ауданда агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға және индустриялық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде жалпы сомасы 21.5 миллиард теңгені құрайтын екі инвестициялық жоба жүзеге асырылуда. Осы екі жоба жүзеге асырылып тамамдағаннан кейін аудан бойынша 700-ден астам жаңа жұмыс орнын құру жоспарлануда. Енді нақты айта кететін болсақ, біздің ауданымыздағы алдыңғы қатарлы агроөнеркәсіп кешеніндегі бір өнеркәсіп ол өскемен құс фабрикасы, өздеріңізге мәлім. Қазіргі таңда тек қана мемлекеттік отандық нарыққа жұмыс істемен қатар экспортқа да жұмыс жасап жатыр. Өткен жылдың қорытындысы бойынша өскемен құс фабрикасының жылдық өнім көлемі 38 мың тоннаны құраған болатын. Ал мынау осы жобаны жүзеге асыру аясында жылдық өнім көлемі 60 мың тоннаға жетпек. Демек ол біздің экономикамызға өзіндік оң септігін тигізетін жоба болып табылады. Сонымен қатар екінші жоба бұл Донской ауылынан оңтүстікке қарай 1 километр жерде қуаты 1.5 мың гектар егіс алаңы бар жылыжай кешенін құру жоспарланып отырмыз. Бұл жобаның бастамашылы және инициаторы деп айтамыз агрокешен Донской жауапкершілігі шектеулі серіктестік. Енді әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштерінің негізгі бір индикаторы ол және салынып жатқан жаңадан нысандар, әлеуметтік нысандардың бой көтеруі дейді. Сондықтан айта кететін болсақ, қазіргі таңда мына Ұлан ауданының орталығы Қасым Қайсенов кентінде 2 40-пәтерлік тұрғын үйдің құрылысы жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар 320 орындық мектептің құрылысы басталды. Енді Таврия, Бозанбай бұрынғы аудан орталықтары, сонымен қатар Айыртау ауылында шынықтыру сауықтыру кешендері ФОК дейді. Кешендерінің құрылысы басталды. Осы жылдың соңына дейін аяқтау жоспарлануда. Сағыр ауылында су құбыры желілерінің құрылысы аяқталуда. Үш ауылда су құбыры желілерінің құрылысы міне басталып жатыр. Сонымен қатар 6 ауылда блокты модульді станциялар құрып тұрғындарды таза ауызсумен қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Мына 6 блокты модульді станцияларды құруға жалпы бюджеттен 300 миллион теңге қаражат қарастырылған. Герасимовка, Таврия, Сағыр, Мамай Батыр ауылдарында көпбалалы отбасылардың тұрғын үймен қамтамасыз ету мақсатында өңірімізде жүзеге асып жатқан бірегей жоба, ол бір қабатты шығыс аясында үйлер салынып жатыр. Ауыл ел бесігі жобасы аясында 3 ауылда 215 миллион теңгеге ауылдың ішкі жолдарын жөндеу жұмыстары жүзеге асырылып жатыр. Енді ауылдарды абаттандыру бойынша 13 миллион теңгеге 2 балалар алаңы, 68 миллион теңгеге 8 ауылда көше жарықтарын орнату жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді бұл
барлығы бюджеттік қаражат есебінен жүзеге асып отырған жобалар. Сонымен қатар біз биылғы жылы біздің ауданнан шыққан Кеңес одағы батырлары Ізғұт Айтықов, Степан Борезнец деген батырларымыз, сол батырларымыздың 100 жылдық мерейтойы осы айтулы датаға байланысты ауданда бір қатар жәнегі мәдени спорттық шаралар кешені жүзеге асырылды. Енді тоқталып айта кететіні, ол Тарғын ауылында осы Ізғұт Айтықов атамыздың атына орай осы бюстін орнату арқылы саябақ құрылысы басталды. Және Таврия ауылында Степан Борезнецке арналған мемориалдық тақта қойылып, жәнегі саябақ құрылысы басталып, жүзеге асырылып жатыр. Енді әлеуметтік салада 26,3 миллион теңгеге 3 білім беру нысанына жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қасым Қайсенов кентінде аудандық мәдениет үйінің жөндеу жұмыстары қазір жоспарланып отыр. Осы ағымдағы жылдың екінші жарты жылдығында жүзеге асырылуы тиіс. Ұлан ауданында, Ұлан ауылында және Айыртау ауылында клубтарды күрделі жөндеуге жобалық сметалық құжаттама әзірленді. Оған 10,4 миллион теңге қаражат бөлінді. Облыс әкімі Даниал Кенжетаев Шахметовтың бастамасы бойынша бұрынғы аудан орталықтарын дамытудың кешенді жоспары жасалған. Бұл жоспардың жүзеге асу мерзімі 4 жыл. Осы 4 жылдың ішінде біздің ауданға осы бұрынғы аудан орталықтары, бұл Таврия және Бозанбай ауылдарын дамытуға 7,1 миллиард теңге тартылуы тиіс. Енді былтырғы жылы 2021 жылын айта кететін болсақ, Бозанбай ауылында 788 миллион теңгеге 20 бюджеттік жоба жүзеге асырылды. Ал Таврия ауылында 1,2 миллиард теңгеге 20 жоба жүзеге асырылды. Бұл біздің бұрынғы аудан орталықтарына жаңа тың жәнегі серпіліс беріп, тұрғындарының жарқын болашаққа деген сенімін одан ары ұлғайтып, бір жақсы әлеуметтік серпіліс берді деп айтуға толық негіз бар. Енді ағымдағы жылы Таврия ауылында осы жоспардың аясында қазандық мал қорымы құрылысына, орталық аурухананың күрделі жөндеуге жобалық құжаттама әзірлеуге қаражат бөлінді. Сонымен қатар енді Даниал Кенжетаевтың жеке тапсырмасына байланысты босандыру қызметінің бірінші деңгейіне өту үшін біздің аудандық ауруханаға жаңадан медициналық жабдықтарды сатып алуға 136 миллион теңге қарастырылды. Алла қалап аманшылық болса, алдағы уақытта біздің аудандық орталық ауруханада сәбилерді босандыру үрдістері жүзеге асатын болады. Қазіргі таңда енді барлығы осы біздің аудан облыс орталығындағы нәрестелер үйінде жүзеге асып жатыр ғой. Соны енді біз өзіміздің аудандық деңгейде жүзеге асыруға мүмкіндік алатын боламыз. Енді Бозанбай ауылына келетін болсақ, Бозанбай орта мектебін күрделі жөндеуге және мал қорымын салуға жобалық сметалық құжаттары әзірленді. Енді бұл жоба және жоғарыда айтып өткендей 4 жылға жоспарланғандықтан алдағы уақытта да кешенді жұмыстар жүзеге асырылатын болады. Сонымен қатар Мирас Талғатұлы тағы ерекше айта кететін мәселе, енді бюджеттен бөлінетін қаражат ол өзінің нысанына жетеді, өзінің жоспарланған межесіне жетеді. Сонымен қатар біздің ауданымыздың кәсіпкерлері, шаруа қожалықтарының басшылары осы бюджеттік қаражатқа қатар өзінің қаражатын қосу арқылы әлеуметтік экономикалық дамуға өзіндік үлесін қосуға ниет білдіруде. Атап айтқанда, Украинка шаруа қожалығында жеке қаражаты есебінен Украинка ауылындағы клубты қалпына келтіруге 80 миллион теңге қаражат бөлді. Қазіргі таңда клубты қалпына келтіру жұмыстары басталып кетті. Багратион шаруа қожалығы Пригольная және Микрофановка деген ауыл. Сөзіңіз аузында, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сау болыңыз, тыңдамасақ. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Сауалыңызды жолдасаңыз болады. Қымбатты көрермен, тыңдап тұрмыз. Айта беріңіз. Сол Багратион шаруа қожалығы Привольная және Митрофановка ауылындағы ауылының екі ортасын жалғап тұрған аудандық маңыздағы жолды жөндеуге 100 миллион теңге қаражат бөлді. ВК Бекон жауапкершіліктері серіктестігі бар. Ол Восточный ауылындағы 4 пәтерлі екі үйді қайтадан қалпына келтіріп, жөндеу жұмыстарын жүргізуге 70 миллион теңге бөлді. Енді бұл үйлер болашақта сол кәсіпорынның қызметкерлеріне жәнегі сол округтің әлеуметтік әлжуаз топтарына беруге жоспарланып отыр. Жақсы, рахмет. Хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап тұрмыз. Қайырлы кеш. Сауалыңызды жолдасаңыз болады. Иә, тыңдап тұрмыз. Айта беріңіз. Қымбатты көрермен. Айта беріңіз, сауалыңызды жолдасаңыз болады. Естілмей тұр ма? Селдердің дауысы сәл ақырындатып, өкінішке қарай үзіліп кеткен болар. Енді жаңа
әлеуметтік экономикалық даму деп жатырмыз ғой, енді осы орайда ең бір өзекті тақырыптар бұл әрине баспана мәселесі. Қай кезеңде де, қай уақытта болсын, қай жерде болсын, осыған байланысты жаңа өзіңіз айтып өткендей аймақ басшысы Даниал Ахметовтың осы бастамасымен бірегей жоба деп айтуға болады, аймақтағы бір қабатты шығыс бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Жалпы ауданда аталған бағдарламаның жүзеге асу туралы айтып өтсеңіз. Жақсы, рахмет. Жалпы бұл бағдарлама біздің ауданда өте нәтижелі жүзеге асып жатыр деп айтуға толық негіз бар. 2020 жылдан бастап жүзеге асып отқан жоба. Қазіргі таңда осы 2020 жылы 5 үй, 2021 жылы 8 үй құрылыс аяқталып, 26 отбасы өзінің үйінің және иесі атанды деп атауға болады. Биылғы жыл бұл жоба жаңа кезеңге аяқ басты деп айтуға болады. Ұлан ауданы бойынша 2022 жылға жеке құрылыс сатушылар мен офтейк келісім шарттарға қол қойылды. 22 екі пәтерлі тұрғын үй құрылысы басталды. Оның ішінде көпбалалы отбасыларына арналған 17 екі пәтерлі үй және халықтың әлеуметтік осал топтарына арналған 5 екі пәтерлі тұрғын үй құрылысы басталып жатыр. Енді нақты айта кететін болсақ, Таври ауылында көпбалалы отбасыларына арналған 2 пәтерлі 2 тұрғын үй салынып жатыр. Сағыр ауылында көпбалалы отбасыларына арналған 2 пәтерлі 3 тұрғын үй салынып жатыр. Мамай батыр ауылында 2 тұрғын үй, Герасимка ауылында 2 пәтерлі тұрғын үй, 6 екі пәтерлі тұрғын үй салынып жатыр. Енді осы Герасимка ауылында көпбалалы отбасыларына арналған 3 екі пәтерлі үй болса, халықтың әлеуметтік осал топтарына арналған 3 екі пәтерлі үй құрылысы салынып жатыр. Енді Қасым Қайсенов кенті, енді аудан орталығы, бізде қашанда тұрғын үй қажеттілігі жоғары елді мекен болып табылады. Сондықтан бұл жоба Қасым Қайсенов кентіне де жүзеге асып жатыр. 9 көпбалалы отбасыларға арналған 2 пәтерлі тұрғын үй пайдалануға беріледі. Енді құрылыс қорытындысы бойынша 3620 шаршы метр тұрғын үй қолданысқа беріледі деген болжам бар. Жақсы, рахмет. Хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Қайырлы кеш, тыңдап тұрмыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Қымбат көрермен, сауалыңыз жолдап. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Поселокта поликлиника, больница салынуда жоспарда бар ма? Жақсы. Жақсы, рахмет. Өте орынды сұрақ, рахмет. Біздің аудан орталығындағы емхана, аурухананың мәселесі өте өзекті. Соңғы жылдары өте қатты көтеріліп қажеттілік туындаған мәселе. Өйткені біздің аудандық ауруханамыз Таври ауылында орналасқан, ол қаладан 50 шақырым жерде орналасқандықтан тұрғындарға барып қаралуға қолайсыз. Бұл мәселені осы соңғы жылдың ішінде шешуге бағытталған жұмыс жүйелі жүргізілуде. Бұл туралы Даниал Кенжетайұлы осы сәуір айында біздің ауданға, Ұлан ауданына келген жұмыс сапары барысында да тоқталып айтты. Қазіргі таңда поликлиниканы салуға жер телімі бөлінген, жоба дайындалған, госэкспертиза дейді, мемлекеттік сараптамадан өткен, жобаның құны 2,16 миллиард теңге. Әрине, ол 2,16 миллиард теңге дегеніміз ол ауданның қаражатынан көтере алатын мәселе емес. Сондықтан аудан әкімдігінің тарапындағынан облыстық және республикалық бюджеттерге бюджеттік өтінім беру жұмыстары жүргізілді. Қазіргі таңда республикалық бюджеттік комиссияның да, облыстық бюджеттік комиссияның да қаралымында бұл мәселе тұр. Енді тағы да қайталап өтейін, Даниал Кенжетайұлының Ұлан ауданына келген сапарында осы мәселеге қатысты нақты тапсырма берілген. 2023 жылы аудан орталығындағы емхананың құрылысы басталсын деген нақты тапсырма бар. Енді жоба бойынша ол бір сменде 150 посещение дейді, сондай жақсы қабылдайтын, 150 қабылдайтын аурухана салыну жоспарда. Енді 2023 жылы бұл жоба жүзеге асады деген болжам бар. Жақсы, рахмет. Тағы бір көрерменіңіз хабарласқан екен, тыңдап тұрмыз. Қайырлы кеш. Мына ауылдағы су тапқан осыдан 2 жыл бұрын, 3 жыл кетті ғой. Су жоқ, су жетпейді халыққа. Қай ауыл екенін айтып жіберсеңіз. Сонан мына көшедегі жарық тауып тұрған. Қандай мекеме, қандай білмеймін әрине, ауыстырған. Қай ауыл екенін айтып жіберсеңіз. Жарықта. Кейбір жерде бар, кейбір жерде әлі жоқ.
Улан ауданының қай ауылынан хабарласып тұрсыз? Соның жартысы бұрынғы әлі совет өкіметінен қалған жарықтың сандары әлі ілініп тұр, кейбіреуі жанбайды мүлдем. Кейбіреудің осы жатқанда терезеден ауыстырып кетті. Енді қымбат көрермен, қай ауылдан екеніңізді айтсаңыз бізге? Улан ауданының қай ауылы? Герасимовка ауылы. Герасимовка? Герасимовка ауылы. Рахмет, сауыңызға. Енді және жоғарыда айтып өткендей, Мирас Талғатұлы, жалпы Герасимовка ауылында ауыз су мәселесі шешілді деп айтуға толық негіз бар. Ол жерде Герасимовка ауылында су құбырын тарту құрылысы бүгінгі таңда толыққанды аяқталған. Енді су құбырын салғаннан кейінгі жәнегі қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде, және де үйлерді су құбырына қосу жұмысы жүргізіліп отыр. Сондықтан енді қазір қателеспесем 60 үй суға қосылған, алдағы уақытта тағы 20 үй қосылуға өтінім білдіріп отыр. Сондықтан енді хабарласқан көрерменге орталықтандырған ауыз суға қосылу туралы ұсыныс білдіргім келеді. Енді Герасимовка ауылындағы су мәселесін алдағы уақытта осылай шешуге болады, өйткені су құбыры тартылған. Ол жерде ешқандай мәселе болмау керек. Енді қосылу мәселесін ғана әркім өз үйінен жаңағы орталықтандырған жерге қосылу керек. Енді жоба бойынша өздеріңізге мәлім, мердігер қашаға дейін ғана тартып береді, қашадан үйге дейін өзі тартып алу керек деген сияқты. Сондықтан енді жарық мәселесін бақылауға алайық. Жарық мәселесін қазір бақылауға алып, бұл мәселені қарасын. Өйткені менің ақпаратым бойынша былтырғы жылы Герасимовка ауылында енді қай көшеден екенін бәрін анық білген кезде толыққан жауап берер едім әрине. Бірақ Герасимовка ауылының жарық желілерін жөндеуге қаражат бөлінген. Ол бұл мәселеде жәнегі енді Герасимовканың жанында Казачи деген ауыл бар. Енді бұл азаматымыз қай ауылдан, нақты қай жерден хабарласып, қай көшеден хабарласып тұрғанын айтқанда толыққанды жауап берер едім. Бірақ негізгі көшелерін жарықтандыру жүйесімен қамтамасыз етілген. Ол енді міндетті түрде. Өйткені қаламен қатынайтын автобус бар, маршрут бізде Герасимовка ауылына, ол мына Өскемен қаласында тиіп тұрғандықтан. Сондықтан бірінші кезекте тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін және негізгі көшелерді жарық жүйесімен қамтамасыз ету жүзеге асырылған болатын. Енді бұл мәселеге бақылауға алам, округ әкімімен бірлесіп тұрғындардың жәнегі сұрақтарына жауап беруге тырысамыз. Қымбатты көрермен, егер бізді көріп отырсаңыз, жаңа біз әлеуметтік желіде де бармыз, WhatsApp желісінде 8372351034 нөмірі қосулы. Осы жерге қай ауылдан, қай елді мекеннен аты жөніңізді толығымен жазып, және де қандай мәселелер өзіңізді толғандырып отыр, жаңа айтқан су, жарық, қай көшелерде жарық жоқ, мысалы қай мәселелер, нақты айтып берсеңіз, жаңа сіздің берген ақпаратыңызды Болатбек мырза ұсынамын, содан енді өзіңіз әрмен қарай қарастыратын болады. Рахмет. Енді тағы бір дүние, мына Улан ауданының даму бағытындағы ең бір негізгі салалардың бірі бұл ауыл шаруашылығы саласы. Иә, жалпы қазіргі таңда осы бағыттағы жаңалықтармен бөліссеңіз. Иә, және жоғарыда айтып өткендей, Улан ауданының даму экономикасының дамуының негізгі драйвері ол ауыл шаруашылығы болып табылады. Біздің бұл бағыттағы негізгі мақсатымыз, негізгі міндетіміз деп білеміз, бұл облыс орталығын азық-түлік қауіпсіздігіне қамтамасыз ету, және продуктовый пояс дейді, осы мәселені қолға алып жұмыс жасау. Енді ауыл шаруашылығы аудан экономикасының маңызды саласы болғандықтан бұл бағыттағы кешенді шаралар туралы баяндауға рұқсат етіңіздер. Багратион 2 шаруа қожалық базасында қазіргі таңда 300 басқа арналған сүт тауарлы фермасы құрылысы аяқталуда. Украинка шаруа қожалық базасында 600 басқа арналған қолданыстағы сүт тауарлы фермасын роботтандырылып жаңа деңгейге жеткізу жұмысы жүзеге асырылуда. Сонымен қатар Гагарин ауылында 400 басқа арналған сүт тауарлы фермасы құрылысы басталды. Нәтижесінде біздің аудан бойынша осы сүт тауарлы фермалар қолданысқа енгізілгеннен кейін сауын сиырлардың басы 2000-ға жету жоспарланып отыр. Енді расымен де қазіргі таңда сүт мәселесі, халықтан сүт жинау мәселесі өте өзекті болып табылады. Өйткені ірі сүт өңдеу кәсіпорындары, Восток Молоко, Емиль және халық тарапынан тапсырылатын сүттің бірінші сапасына, содан кейінгі көлеміне шағым айтуда. Сондықтан енді эфирді пайдалана отырып тұрғындарға ұсыныс айтқым келеді, өтініш білдіргім келеді. Енді 2 бас сиыр ұстап 10 литр сүт алғанша, 1 бас сиыр мысалы
жәнегі сементаль паруда сүт бағыттағы сиырларды асыл тұқымдандыра отырып, мысалы 20-30 литр бір сауғанда сүт алу, соны көздесек, өйткені бұл мәселенің екінші жағы да бар. Мал басы көп болған сайын жайылым шабындық жер мәселесі де туындайды. Сондықтан бұл жерде сауынды сиырларды асыл тұқымдандыру мәселесі бізде өзекті тұр. Енді агроөнеркәсіптік кешенді және индустриялық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасын дамыту шеңберінде енді ауыл шаруашылығы саласында 3 ірі инвестициялық жоба жүзеге асырылуда. Жалпы сомасы 138.7 миллиард теңгені құрайды. Енді ауданда 6500 ірі қара мал басынан арналған 3 бордақылау алаңы жұмыс жасап отыр. Сонымен қатар Бекон шаруа жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 9000 бас шошқаға арналған бордақылау орны жұмыс жасайды. Украинка жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 70 гектар арналған суару жүйесі жүзеге асырылды. Осының нәтижесінде бұл кәсіпорынның және өнімділігі 30% артты. Суару жүйесін енгізу арқылы. Сонымен қатар Мирас Талғатұлы енді қазіргі таңдағы нарықтағы жағдайды байқап отырмыз. Сонымен қатар енді жоғарыда айтып өткенде облыс халқын, облыс тұрғындарын, облыс орталығының тұрғындарын азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында біз биыл картоп егу осы бағытқа аса назар бөлдік. Мәселені айтатын болсақ, былтырғы жылы 2021 жылы 535 гектарға картоп егілсе, биыл 1200 гектарға картоп егілдік. Енді бұл біздің шарамыздың күздің уақытта енді егістік аяқталғаннан кейін оң нәтижесін көреміз деп ойлаймын. Өйткені енді картоп қазіргі таңда нанмен қатар сұраныс бар, қажеттілік өте жоғары болып тұрған өнімдердің бірі. Сондықтан енді бұл бағытта да жұмыс жалғасуда. Енді аудан әкімінің жеке тапсырмасына байланысты көп балалы отбасыларын осындай қауіпсіздік пен азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында оларға жәнегі жалсыз, ақсыз жер телімдерін беру мәселесі қарастырылды. Ол көктем кезінде кез келген көп балалы отбасы өзінің елді мекенінде картоп салам дейтін болса, сол кісіге 10 соток, 6 соток жер телімі бөлініп, ол кісі өзі картобын егіп, жаздай қарап, күзде өзіне алып, қажеттілігін пайдаланып, артық қалған сатуына мүмкіндік алды. Енді бұл жобада біздің ауданда жүзеге асып отырған бірегей жоба деп айтуға болады. Ол да күздің кезде өзінің оң нәтижесін береді деген ойдамыз. Шынымен енді бұл да бір тамаша мүмкіндік секілді, өйткені қазіргі таңда көп халық арасында да біз мысалы жұмыс жоқ, тағы басқа дүниелер жоқ деп тіршіліктің болмайды деген осындай сәтте мысалы қолдап осындай тегін түрде жаңағы жалға ешқандай ақысыз беріп, одан кейін әрмен қарай мысалы бір жағынан азық, екінші жағынан табыс көзі ретінде пайдалануға үлкен бір тамаша мүмкіндік секілді. Жақсы. Тағы айтарыңыз бар ма? Иә, сонымен қатар жәнегі енді көп бала отбасыларына беріп отырған мүмкіндік, сонымен қатар бұл жерде балаларды еңбекке баулу мәселесі де өте өзекті де, өйткені енді көп балалы отбасыларда анасының, әкесінің күні бойы жұмыс істеп шамасы болмайды, ал бұл жерде енді семейный және отбасылық бір береке бірлікке тартатын шара деп ойлаймыз. Енді бұл осындай бірегей жоба. Рахмет. Жақсы, рахмет. Енді тағы бір өзекті тақырыптардың бірі бұл қашан да жалпы ауыздан түспейтін дүние бұл жол мәселесі. Қашан да қай жерде болсын, қай аудан болсын, қала болсын, қай жерде болсын, өзекті тақырыптардың бірі ғой. Өздеріңізде жол мәселесі қалай болып жатыр? Қалай шешімін тауып жатыр? Жол мәселесі әрине бұл үлкен күрделі мәселе, өзіңіз айтқандай. Өйткені кез келген өңірдің дамуы ол ең бірінші оның инфраструктурасына, жол тораптарына байланысты. Сондықтан бұл бағыттағы жұмыс бізде жүзеге асып жатыр, жүйелі түрде жүзеге асып жатыр деп айтуға болады. Енді Ұлан ауданының аумағында өздеріңізге мәлім, үш облыстық және республикалық бағыт деңгейдегі маңызы бар жолдар жүргізіп жатыр. Ол жәнегі Өскемен-Семей автокөлік трассасы, Алматы-Өскемен автокөлік трассасы және Өскемен-Самар автокөлік трассасы. Енді ол жолдардың күтіп ұсталуына облыстық мекемелер жауапты. Ал біздің аудандық маңызы бар жолдардың негізі жалпы ұзындығы 370.5 километр. 2022 жылы осы жолдарды күтіп ұстауға аудан бойынша 102 миллион теңге қаражат бөлінді. Сондай 2022 жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында республикалық және облыстық бюджеттерден 215 миллион теңгеге жалпы ұзындығы 8.5 километр жолдарды орташа жөндеуден өткізілді осы биылғы жаздың уақытта. Атап айтатын болсақ, Қасым Қасенов кентіндегі жалпы ұзындығы 4 километр болатын
5 көшеге 100 миллион теңге қарастырылды. Восточный ауылында жалпы ұзындығы 2 километр болатын 3 көшеге 50 миллион теңге бөлінді. Алмасай ауылында жалпы ұзындығы 2,6 километр болатын 6 көшеге 65 миллион теңге бөлінді. Енді жол мәселесін бірден бірақ шешіп сауға мүмкін емес, сондықтан біртіндеп кезең-кезеңмен бұл мәселені шешу жоспарда бар. Ауыз су мәселесі. Бұл сұрақтың шешімін табу барысында жаңа ауылдарда қаймақты жаңағы дейтін көрерменімізге хабарласып жатып, мысалы бұл мәселе бойынша. Енді бірден айтайын, қазіргі таңда ауылда 45, біздің ауданда 45 елді мекен бар болатын болса, сол елді мекендердің 69% таза ауыз сумен қамтамасыз етілген. Бір жерде ауыз су құбырлары салынса, бір жерде блочный модульдік және станциялар салынған. Енді ауданның 18 елді мекені орталық ауыз сумен қамтамасыз етілген. 13 ауылда таза су тарататын және блокты модульді станциялар бар. Енді бүкіл 37 мың халықтың 73% қазір орталықтандырған таза ауыз суға қол жетімді және ала алады. Ұлан ауданы бойынша бүгінгі күні Сағар ауылындағы су құбыры желілерінің құрылысы жүргізіліп жатыр. Тарғын ауылының су құбырлы желілері аяқталды, қазір жерінде жоғарыда айтқандай тұрғындар тарапынан қосылу үрдісі жүзеге асып жатыр. Осы жылдың күзгі айларға дейін біз бұл жұмысты толықтай аяқтауды жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар 2022 жылдың осы екінші жарты жылдығында келесі жобаларды біз жүзеге асыруды жоспарлап отырмыз. Жоғары Тайынты ауылында су құбыры желілерімен су тарту жұмыстарын жүргіземіз, оның жалпы құны 576 миллион теңгені құрайды. Ізғұт-Айтықов ауылында су құбыры желілерінің құрылысы жоспарланып отыр, 507 миллион теңгеге. Пролетарка ауылында су құбыры желілері жүзеге асып отыр, ол 636 миллион теңгеге осы жоба жүзеге асырылмақ. Сондай-ақ Ұлан ауданында 6 елді мекенде және жоғарыда айтылған блокты модульді станциялар жүзеге асырылады. Қолданысқа беріледі. Ол Бестерек ауылында Украинка, Баяш-Өтепов, Алғабас, Макеевка және Огневка ауылдарында осы жоба жүзеге асырылмақ. Енді Болатбек мырза, біздің хабарымыз аяқталуға жақын, небір бір 2-3 минут уақытыңыз ғана алған екен. Осы орайда мына қатты отын мәселесі, көмір мәселесін біраз қысқаша тоқталып өтсек, жалпы қалай қамтылу, қалай жүзеге асып жатыр деген секілді. Содан кейін қорытындылап бір өзіңіз рахмет. Енді қатты отын, көмір мәселесі қазіргі таңда енді расымен де өзекті. Оны былтыр алдыңғы жылғы да біз күзгі уақытта көрдік. Енді өкінішке орай деп айтуға болатын шығар, өйткені біздің Ұлан ауданында өзіміздің жеке және тупик деп айтады ғой, көмір тарататын орын жоқ. Көмір тарататын орын жоқ. Біз басым көпшілік ауылдың халқы осы Өскемен қаласындағы мына сол жағалаудағы көмір тарататын орнынан келіп алады. Қазіргі таңда мына КТЖ дейміз, Қазақстан темір жолының ақпараты бойынша мына сол жағалаудағы көмір тарататын орында 5000 тонна көмір дайын тұр халыққа беру. Бірақ халықтың және сатып алу немесе сұранысы өте төмен болып тұр. Енді бәріміз қалай күз келген кезде, қара суық басталған кезде бәріміз көмірге жүгінеміз. Сол жерде енді және кезек пайда болады, ажиотаж пайда болады, сосын тағысын тағы. Содан тағы бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарында Ұлан ауданының тұрғындары көмірсіз отыр және көмір бермей жатыр деген ақпараттар тарайды. Сондықтан бір үлкен өтініш халыққа, сол Ұлан ауданының тұрғындарына, қазіргі таңда ешқандай ажиотаж жоқ. Қазіргі таңда көмір тарату орнында қор бар, көмір жеткілікті бар. Қазір жаздың айларда алып алу туралы осы ұсыныс өтініш білдірейін деп едім. Қазіргі таңда көмір енді тым болмағанда қысқа айларға жететіндей көмір қорын алып алса, күзгі кезде, енді күзде ол анық белгілі әлеуметтік нысандар алады, больница деген сияқты, оларға енді бәленбай мың тонналап алады. Сондықтан енді халыққа жетпей жатады. Сондықтан қазіргі таңнан бастап осы алдын алу жұмыстарын жүргізіп, ертерек қамтынса қыстың қамын жазда ойлау керек деп ойлаймын. Сондықтан Ұлан ауданының тұрғындарына үлкен өтініш, қазіргі таңнан бастап қатты көмір және қатты отын қамтамасыз ету жұмыстарын қолға алса деген ұсынысым бар. Ал енді мынандай мәселе бар, одан кейін жаңағы зейнеткерлер бар, көп балалы отбасылар, оларға бір көмек қолын салса, көлік жағынан қамтамасыз ету тағы бір шаралар бола ма ондай? Енді біз енді ауылды жерде тұрғаннан кейін, ауылдық елді мекендер тұрғаннан кейін әрине көп балалы отбасыларына, жалғызбасты қарияларға көмірлерді үстеме төлеммен әкеліп беру мәселесі қолға алынған. Ол бірінші кезектен бұл жерде мемлекет тарапынан ешқандай ешкімге қаражат төленбейді. Көмірді сататын да
жеке меншік кәсіпкер, оның таситын да жеке меншік кәсіпкер. Енді оны дұрыс түсіну керек. Мемлекет ешқайсысы біріне жәнегі қалтасына қаражат сап бере алмайды. Мынау апаңа үшін, мынау ана кісіге үшін деп. Сондықтан енді бұл жерде ауылдық жәнегі, ал көмір таситын ол сол ауылдың тұрғындары. Енді бұл бағыттағы жұмысты біз қолға аламыз. Қазіргі таңда ауылдық округ әкімдері бұл жұмысты жалғастыруда. Болатбек мырза, өкініш қорай, бізге берген эфир уақыты өзіміресіне келіп жеткен екен. Енді біздің студиямызға келіп осындай келелі сұхбат бергеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жұмыстарыңызға тек қана табыс тілегіміз келеді. Ал қымбатты көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар дейміз.